Биыл Қазақстан Халқы Ассамблеясының мерейтойы қарсаңында 30 мыңнан астам іс-шара өткен. Оған 9 миллионнан астам адам қатысты. Бүгін Гүлшара Әбдіқалықова Еуразия ұлттық университетінде дәріс оқу барысында осылай деді. Мемлекеттік хатшы Ассамблеяның 20 жылдық даму қорытындысын шығара отырып, елдегі саяси тұрақтылыққа назар аударды. Қазақстан қоғамдық келісім мен жалпы ұлттық бірлікті ту еткен мемлекет екендігін айта келе, ынтымақты нығайтудағы елбасының тарихи үлесін айрықша атап өтті. Осыдан 20 жыл бұрын елбасының бастамасы менен әлемде теңдесі жоқ институт Қазақстан халықтар ассамблеясын құрған болатынбыз. Қазақстан халқы ассамблеясының бастамасы менен биылғы жылы елбасын сайладық. Халық ұйыды, ой менен ақыл бірлігі қалыптасты, халық боп нығая түстік. Осылайша біз өзіміздің бірлігімізді көрсете білдік, мәңгі ел болатындығымызға тағы да бір қадам жасадық. Қазақстан жұртының астын ұлт пен ұлысты біріктіріп отырған этностарды біріктірген алып мемлекет. Осындай бір мемлекеттегі үлкен механизмді бірі ол халық ассамблеясы болып есептеледі. Бұл ассамблеяның механизмінің жұмысы біздің мемлекетіміздегі тұрақтылықты сақтаудың алтын кепілі. Мемлекеттік бас хатшы Гүлшара Наушаевнаның дәрісі біздер үшін, болашақ саясаттанушылар үшін зор үлесін қосуда. Болашақта мен де саясаттанушы ретінде өзімнің дипломдық жұмысымды ассамблея ретінде жазғалы тұрмын, және де бұл біздің мемлекет үшін маңызды орган болып табылады.